Жанармайдың бағасы рекордтық деңгейге жетті. Ең қымбат бензин қазір еліміздің шығысындағы Ұржар ауданында сатылып жатыр. Мәселен, АИ-92 маркалы жанар жағармай 180 теңгеден. Баған аспандатып жіберген жанармай бекеттердің басшылары аудан әкімінің сөзін құлаққа да ілмеген көрінеді. Енді бұл жанар жағармай бекеттерін облыс бойынша табиғи монополияларды реттеу және бәсекелестікті қорғау комитетінен құрылған комиссия тексермек. Егер бағаны негізсіз көтерген болса, айыппұл төлеуге тура келеді. Ал аудан мен қала арасында қатынайтын көліктер мен автобустардың жүргізушілері тексеру аяқталғанша бензинді еліміздегі ең қымбат бағамен сатып аламыз ба деп наразылық білдіріп жатыр. Жақында Үржарда жағармайдың бағасын 180-190-ға бірақ көтерді. Бұл 180-190 деген баға тым жоғары. Біз Еуропада өмір сүрмейміз ғой, бізде Қазақстан. Біз онда елемеспіз. Баға бұрынғыдай болуы керек.